қазақстанда облыс әкімдерінің рейтингін жариялау тәжірибесі енгеніне біраз уақыт болды соңғы екі айда осы рейтингтің көшін алматы облысының әкімі амандық баталов бастап тұр облыс басшылығының белсенді жұмысы өңір экономикасын жедел қалпына келтірді дейді рейтингті түзген сарапшылар аймақтың даму қарқынын бүгін амандық баталовтың өзі нұрсұлтанға арнайы келіп брифинг айтып берді толығырақ тілшімізден білейік биыл оңай жыл болған жоқ деп бастады амандық баталов баяндамасын коронавирус кеселі әкімнің денсаулығында іскерлігінде бір сынап алды дегенмен өткен тоғыз айда өсім бар өнеркәсіптегі өсім үш бүтін оннан бір құрылыста он бүтін оннан алты ал ауыл шаруашылығында бүтін оннан төрт процент еліміздің ауыл шаруашылығындағы алматы облысының үлесі он жеті жеткен біз мұнымен тоқтап қалмаймыз деді бүгін баталов облыста ірі қара мал басы бір миллион үш ал қой мен ешкі төрт миллион бастан асты. Біз 2025 жылға дейін ет өндірісін 500 мүмк тоннаға, сүт өндірісін 900 мүмк тоннаға дейін жеткізіп ауыл шарбашылық өнімдерін өнде бойынша 25 жобаны жүзеге асыруды жоспарлау отырмыз. Аманды баталов бүгін аймақтың алдында тұрған міндетті атады ол әр тараптандырылған, әрі технологияланған экономика құру әкімнің айтуынша бұл ретте трансұлттық компаниялар маңызды рөлге ие олардың қатысуымен қазір өңірде тоғыз жоба жүзеге асып жатыр бұл қосымша төрт жаңа жұмыс орны іске асырылып жатқан бағдарламалар аясында облыс бойынша елу алты мың екі жұмыс орны құрылды оның ішінде отыз мың тұрақты бұл жерде жұмыспен қамтудың жол картасы президенттік бағдарламасы жақсы нәтиже берді оның шеңберінде жиырма мың тоғыз жүз жұмыс орны ашылды жыл соңына дейін алматы облысының бір миллион екі жүз мың тұрғыны газбен қамтылады соңғы 5 жылда елді мекендерді газдандыруға алпыс миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған восемьдесят населения облыс халқының 80 проценті ауылда тұрады алматы облысы елді мекендерді орталықтандырылған сумен қамтыма ету бойынша көшбасшы көрсеткіш 98,8%. процент облыстың 15 ауданы мен қаласында 144 елдімекен елді мекен газдандырылды бүгінгі күні газ 5 ауданға жеткізілмеді ол үшін ақсу сарқан үшарал және шелек кеген нарын қол бағыттар бойынша газ құбырларының құрылысы бойынша құжаттама әзірленуде нәтижесінде 300 мыңнан астам адам газбен қамтамасыз етіледі коронавирус медицина саласында кемшіліктер барын көрсетті бірінші толқында кеткен қателіктерді ескердік алматы облысы екінші толқынға тас түйін дайын дейді өңір әкімі облыс орталығы талдықорғанда 200 орындық жұқпалы аурухана ашылды жалпы пандемиямен күреске жергілікті бюджеттен 13 миллиардтан астам теңге екінші толқынға 8 бұтын 18 миллиард теңге бөлінді аймақта маман тапшылығын шешу үшін дәрігерлерге арнап тұрғын үйлер салынып жатыр для того чтобы они тұрмысы жақсы болу үшін біз тұрғын үйлер сатып алып жатырмыз жыл соңына дейін қырық жеті коттедж дәрігерлерге беріледі алдағы жылы облыста тағы алпыс пәтер тек осы сала қызметкерлеріне арнап салынады осындай жағдайдың арқасында біздің облысқа алматы мен елордадан мықты мамандар келіп жатыр қазір облыста дәрігерлер мен құқық қорғау қызметкерлеріне қажетті жеке қорғаныс киімдерінің үш айлық қоры жасақталған ал қажетті дәрі дәрмектердің екі айлық қоры бар карантин кезінде облыстың инфраструктуралық дамуы тоқтаған жоқ шамалған станциясында жаяу жүргінші өтетін көпір ашылды автокөліктерге жүретін айналмалы жол құрылысы басталып та кетті ортасынан опырылып түскен шонжыдағы спорт кешенінің құрылыста қайта қалыпқа келеді айыптылар анықталады убытки келтірілген шығын шамамен жетпіс миллион теңге нысанның құрылысына жауаптылар бәрін қайта қалпына келтірулері керек егер оны уақытында тапсырмаса оларға айыппұл салатын боламыз содан кейін біз мұндай мердігерлермен бұдан былай жұмыс істемеу мәселесін көтеретін боламыз Әлеметтік желеде шу басылмаған бақанас ауылындағы дінмұхаммед қонаевтың ескерткіші туралы да амандық түсінік теме берді жұмыс тоқтатылды енді барлығы орнына келтіріліп рұқсат алғаннан кейін ғана жұмыс жалғасады деді әкім бұл жолы мүсіннің шіберлікпен жасалатынына әкімнің өзі де шүбә келтірмейтін секілді гүлжан